Атырауда құрастырылған қондырғыны Қазақстандағы тұңғыш мұнай-газ химиясы кешеніне жеткізу операциясы басталды. Пропан мен пропиленді ажыратуға арналған сплиттер жергілікті зауытта жасалды. Диаметрі 11 метр, ұзындығы 105 метр болатын алып қондырғының салмағы 1200 тоннаны құрайды. Отандық компания мұндай тапсырысты алғаш рет жүзеге асырып отыр. Тапсырыс берушінің талап үдесінен шыққан компания Еуропа мен Азияның бірқатар айтулы компанияларын басып озды. Ол үшін кәсіпорынға зауыт қондырғыларын қайта жаңғыртып, мамандарды қайта оқытуға тура келген. Аталған қондырғыны діттеген жеріне жеткізу үшін 4 күн бойы 200-ге жуық адам жұмылдырылады. Общий вес колонны равномерно распределен на 128 осях. Колоннаның жалпы салмағы 128 бірлікке теңдей бөлінген, әрқайсысына 10 тоннадан келеді. Бұл көрсеткіш шоуға түсетін салмақтың шекті шамасынан аспайды. Тасымалдау барысында колоннаның өтуіне кедергі келтіретін электр желісі мен бағдаршамдар жұмысына ешқандай нұқсан келмейді.